қымбатты тыңдарманым арнама қош келдіңіз лайк басып тіркелуді ұмытпаңыз айсұлу бір үйдің жан дегенде жалғыз қызы жалғыз қыз болған соң мойнына артылған жүк те көп неге екенін қайдам жалғыз қыз деп үпектеп отырған ата анасының үкілі үміті еңсесін басады да тұрады айсұлу мектепті келесі жылы бітіреді өзгелер сияқты асыр салып ойына не келсе соны жасағысы келеді ата анасы айсұлуға жақын сияқты болғанымен алыс өздері кеш үйленген соң айсұлу үшін әке шешеден гөрі ата әжеге көбірек ұқсайды айсұлудың жаны еркіндікті қалайды тордағы тотығы сияқты бұлқынса да іштен тынады әкешім бүгін отырысқа барып келейінші деп сұрануға қақысы жоқ өйткені бұл сөз оған лайықты емес ата анасы келімді кетімді көп адамға айсұлудың қандай тәртіпті тәрбиелі екенін айтудан жалықпайды біздің айкөштің оқудан қолы тимейді біздің айкөштің қылтың сылтыңы жоқ бір ізбен кіріп бір ізбен шығады біздің айкөш бетімізге қарап бір ауыз қатты сөйлеген емес біздің айкөштің кітап оқыған болып жатып күн ұзақ сол бір жанды ойлайтын олар білмейді тезірек мектепті бітіріп көз көріп құлақ естімеген алыс мекенге кеткісі келеді гауһар тастары жалт жұлт еткен шілтерлі ақ көйлек киіп ертегі әлеміне топ ете түскенді армандайды гүлдемен бүлдеге оранып салтанатты сарай салып сол сарайда сүйікті жанмен мәңгі бірге болсам дейді ол сарайда ата анасына орын бар ма жоқ па ол жағы қиялында таласқа түсіп жатыр өткені айсұлудың ата анасына өкпесі қара қазандай ес кіріп етек жапқалы бұнымен бір рет болсын санасқан емес тек өз қалауларын орындап сабаққа барғызады сабақтан келгізеді бұл жаныбар қуыршақ тәрізді мен неге гүлнұр сияқты кешкі отырыста бәрін өзіме қаратып билемеймін мен неге сүйікті жаныммен қол ұстасып жүре алмаймын айсұлудың жанын жегідей жейтін осы тектес сұрақтар бір күні таң сібірлеп атқанда айсұлу төсегінен атып тұрды да бәріне қол бірақ сіртеді түні бойы өмірінде үш рет кездесіп көбіне интернет арқылы білетін сүйгенімен хат жазысқан бөлмесінің есігін ашып қараған анасы бұның ноутбукте телміріп отырғанын көріп менің ай көшім, менің айнам менің құлыншағым оқымыстым болашағым деп айналып толғанып есікті жайымен жауып шығып кеткен айсұлу өзінен жеті жас үлкен көрші ауылдың сымбатты серісі жандосқа сенімен бірге кетем деп ант берген жандос ары қарай қазбаламады қыз дайын болса біз дайын деп айсұлуды алып қашуға белін бекем буып отырғанын білдірді таңда әкесі малды қорадан шығарып бақташыға апарып қосады бұл кезде анасы шелегін арқалап сиыр қораға кетеді түні бойы тас болып бекітілетін қара құлып айқара ашылып айсұлу осы заматта өзін үй сыртында асға күтіп тұрған сүйгенінің құшағына ұламақ одан кейінгі тағдыры жандостың қолында осы оймен айсұлу мысықша басып үйден шықты жүрегі дүрсілдеп алқымынан алып барады ақ білегіне оралған құлаң шашын кері қайырып дымын шығармауға тырысып есіктен ентелей шықты маңдайына шып шып етіп шыққан ащы тер бүкіл денесіне тарап алға басқан аяғын кері тартып жатқандай үй сыртына әрең жетті мың жылдық тарихы бар кәрі ағаштың қалқасында тұрған сары машинаны көрген бойда тұла бойы жеңілдеп сала берді қара көзі мөлтілдеп тізесіне түскен көк көйлектің етегін желпілдетіп бұрала басып сыны кеткен сары машинаға ене берді міне айсұлу өзі жыға тани қоймайтын жігіттің етегінен ұстап ен далаға бесіп барады көлік терезесінен артта қалып бара жатқан үйіне бұрылып қарады шаң арасынан бұлдырлап тұрған еңселі көрінетін ақ үй мұжырайып шөгіп қалғандай неге екені қайдам бұл үйдің бүгінгі кепін шашына ақ түсіп аяғын сылти баса бастаған әкесіне ұқсатты ал үй жанындағы жазғы үй әкесінің бір ауыз сөзін екетпей елпе елпек қаққан ақжүрек анасы тәрізді сол сол ақ екен айсұлудың бота көзінен бір тамшы жас мөлт етіп ер түгілі күн тимеген қос төсіне ыршып түсті көңілі босап үйін қимай отырғанын көрсе де жандос үндемеді бұл үнсіздік айсұлудың жанын жегтей жеп барады одан да айғай салғанын жақсы интернеттен айтатын жанды еріткен тәтті сөздері жоқ үш рет кездескенде қалай байқамаған бойы тапалтақ екен ғой сымбатты көрінген түрі де қошқылданып кеткен туғалы үйінен ұзап шығып көрмеген айсұлу осы сәтте көлікті тоқтатуды өтінді жандос қыздың айтқанын екі етпеді жол жиегіне сықырлай тоқтаған ескі көліктен атып шықты айсылық ен далада екеуі ғана жандос жанына келді тағдырдың талқысына түскен шарасыз аянышты аруға ұзақ қарады жаңбыр астында қорғансыз қалған балапан тәрізді осы кезде барып сауық көрген жандос не қадамға барғанын түсінгендей болды бұл менің мәңгілік жарым ба деп өз өзіне сұрады бұл сұрақты айсұлу да өзінше іштей қойып тұрған болатын жандос айсұлудың жанына жақындады арудың ақ білегінен ұстады тір тір етіп тұр беліне түскен бұрымын сипады қапсырай құшақтап бауырына басып ұзақ тұрды қыз жігітке сүйеніп жылай берді жылама деді жандос жылағаныңды қаламаймын айсұлу енді дауысын шығарып жылады оның ұғымында үйден бір кеткен қыздың қайтып келуге құқығы жоқ болатын әкесі үнемі осылай айтып құлағына құятын отыратын балалығы бойынан кетпеген айсылу не істеп не қойғанын ақыл таразасына тартатындай жағдайда емес еді әлі жігіттің құшағы өртеп барады ыстық ерін ақ тамаққа тигенде айсұлу жылауын тоқтатты тапалтақ көрінген жандостың құшағы темірдей берік сытылып шығу мүмкін еместей бұл құшақтан айсылу бірнеше жылға есейіп шықты сары машина күңірене қозғалды бұлар тоқтаған үйдің маңы тым тырыс айсұлу көршілерге тоқтаған шығармыз деп ойлаған жандос отыра тұр деп үйге кіріп кеткен іштен жұпыны кеңген орта бойлы әйел шықты аңқалақтаған әйелдің жүзінде абыржу бар түс түсе ғой жарығым деді әйел машинаның есігін ашып айсұлу әйелдің етегіне тығылып өзіне имене қарап тұрған кішкентай сары баланы қоса көрді бұдан кейінгі оқиғалар өмен түстің арасында өткендей бірі есінде бірі есінде жоқ ішке кіріп келгеннен ақ көзге ұрған кедейлік айсылудың еңсесін көтертпеді төмен қараған күйі бір нүктеге қадалып отырды да қойды әлде кімдер жұлмалап басына орамал салып жатқанын да сезген жоқ күбір күбір әңгімеден түсінгені бұл жандостың екінші әйелі болып түсіпті әйелі тірідей төсекке таңылып босағадағы бөлмеде жатыр бағанағы сары бала жандостың баласы екен аңыранып есіктен анасы кіргенде барып біреу мойнына мұздай су құйғандай бойын жиып алды қарғам ау бұл не істегенің бұл қайткенің мені тірідей сойдың ғой қарғам Айсылудың айсұлудың құлағы шыңылдап кетті басындағы орамалын жұлып лақтырып анасына қарай еңірей жүгірді апа апа кешірші апа апа алып кетші мені апа ана мен қызы қосыла жылады жиылған көрші қолаң бұл көрініске әрі қызықтай әрі аяй қарады анасы өзімен бірге ерте кетер деп ойлаған қателесіпті бұл жолы да ертеңінде тойдың ырымы жасалды өз қиялындағыдай гауһар тасты ақ көйлек кимеді бақыттан басы айналып күлмеді жандос енді бұған кәрі әрі суық көріне бастады жандостың анасы ғана аналық мейіріммен елжірей қарап жүрегін жібітіп барады өз анасы үстел басынан тұрмады қарбалас біткен соң бақса бұл үйде жандос бірінші әйелі баласы жандостың анасы өзімен қосқанда бес адам бар екен үйдің ішінде жылу жоқ төсектен тұра алмай жатқан әйелге қараған сайын жүрегі қатты қатты соғып кетеді мен осындай опасыздыққа барғаным ба деп ойланбай істеген ісі үшін бармақ тістейді кеудесі өкініштен өртенеді елдің бетіне тіке қарай алмай қалған анасы мен әкесі көз алдына келген сайын өз өзін ойша жерлейді қиялындағы салтанатты сарай берекеге толы өз үйі екенін енді ғана түсінеді жандостың тойда ішімдікке сылқия тойып алып орта бермей сүйкімсіз билегені есіне түскен сайын жиркенеді қас қылғандай көршеде өзімен жасты оқушы қыз бар екен соның қамсыз алаңсыз күйін анасына еркелеп мойнына асылғанын көрген сайын жұдырықтай жүрегі кеудесін жарып шығып кете жаздайды бұл жүрек тоқтап қалмай неғып тұр деп адам баласының шыдамдылығына балаң көңілімен таңырқайды біртіндеп қол көтере бастаған жантостың жұдырығы тәніне батса да жанына батпайды бірнеше күн салынып ішіп бірнеше күн үйге қонбай жоқ болып кететін әтеті бұрыннан бар екен жоқ болып кеткен күндері көрші ауылдың қыздарына бетперде киіп барып сері болып көрінеді екен де үйге келіп бар ашуын қорғансыз нәзік жандылардан алады екен жандос үйге біреу келгенде өзгеріп сала береді үй ішіне қамқор сөйлесе сөз бермейтін шешенге айналады шіркінің төсектегі бірінші әйелінің жанына елбең қағып жетіп барады тамағын берген сейді. сырына әбден тойған әйел үнсіз жата береді біреуге күні қарап қалған әйелдің ата анасы он жасында жол апатынан қайтыс болып кеткен осы үйге келін болып түскеніне төртінші жыл болғанда қапыда ауыл сыртындағы терең құдыққа құлап қос аяғынан айырылған бар сүйеніші баласы баласының басынан сипап жатып күнін батырады тағдырдың бір айналдырса шыр айналдыратын тосын мінезін тасыған толқынға лақтырған айсұлу бұрын қалай білмеген неге анасымен сырласпады жалғыз қыз болғандықтан сыр бөлсетін әпкесі де сіңлісі де жоқ бар лағнетін жалғыздығына айтып өзін сәл болса да ақтағысы келеді үш күн үйде болмаған сары машина қыр басынан бұлдырай көрінді сары машинаны көргенде айсұлудың жүрегі бүлк өз өзінен дүрілдей бастады келмесе екен деп тілейді көргісі келмейді бірақ шарасыз жандостың көңіл күйі сары жүрісінен білінеді сары машина шаңын будақтатып төрт дөңгелегі төрт жаққа шашылып кетердей атой сала тоқтаса есі көліктен түтігіп түседі бұл жолы ескі көлік үй жанына жетіп жығылғандай ілбей тоқтады жандос та сүлкіні түсіп сүмірейіп шықты есік алдындағы аласа ағаш орындықта бір уыс боп отырған айсұлудың жанына келді жандос әйелінің әрі қашқан бетіне қарап айсұлу жаман адам екенімді білем маған қарашы қандай бақытсызбын деді кенет айсұлу бос құтыға теңеп жек көріп жүрген адамына мұндай сөз күтпей аңтарылып отырып қалды әкем қайтқалы үйден береке кетті жарықтық әкем барда бақытты дәулетті едік өмір бір айналдырса шыр айналдырады екен жығылғанға жұдырық болып тұралатып тастайды екен тағдыр деген осы жандос өз әйелің тірі тұрғанда мені әкеліп оны тірідей қорлағаның қалай оның көз жасы қарғысы сені бақыттықлар қылар деймісің айсұлудың үні мұрын астынан шықты тыңдашы ол кезінде ойнас жасап қазір соның азабын тартып жатқан адам оның маған деген сезімі болған емес дәулетіме қызығып шыққан байлықтың бәрі бір күнде көкке ұшып кетті қолдың кір емес пе осы ауылда бір дөкей бар жұмабай деген сол дөкеймен қызық көріп тірідей намысымды жерге таптады кезінде сондай сұлу адуынды өткір әйел болатын мен байғұс амалым қалмай ішкілікке салындым бір күні ішіп келіп әйелімді өлімші етіп сабадым ол қашып құтылып ауыл сыртына шығып кеткенін байқамай қапыда құдыққа құлады сенімен кездескенде арты бұған ұласады сені тез келісім береді деп ойламадым көңіл көтеру үшін барып жүрген көп қыздардың бірі болатынсың бір жағынан мына сиқы қашқан үйдің өңін кіргізетін бір адам керек болды ол адам сен болып шықтың жазмыш ал қазіргі сезімім білесің бе қазір қарындасымдайсың бәрі көзді ашып жұмғанша өте шықты аяқ астынан менің де саған деген сезімім махаббат емес екен шатасыппын дәл қазір өмірімнің күлталқаны шыққандай мен үшін өмірдің мәні қалмады қалаға кетіп оқуға түскім келеді бұл жерде өз өзімді түсінуім үшін жүрегіме тереңірек үңілуім үшін ғана келген сияқтымын бұл жер мен үшін жан дүниенің қақпасын ашып берген есік болды рұқсат берсең мен ауылыма қайтып ата анамның алдынан өтіп қалаға кетсем деймін арамызда болған нәрсе бір қателік деп есептейік айсұлу жандосқа жасқана қарады жоқ бүгін оның сиқы өзгеше салиқалы сабырлы адамға айналып шыға келіпті жандос күрсінді жоқ оған рұқсат бере алмаймын деді сосын біраз уақыт өтсін әлі ақ бір бірімізді сүйіп кетеміз шай ба айсұлудың соңғы мүті сөнгендей аңдамай басқан қадамы үшін өмір бойы бармақ тістеп өкініп өткісі жоқ бұл енді күн сайын үйден қашу жоспарын құратын болды ауылдың таксилерін жалдайын десе бір тиын ақшасы жоқ жаяу қашайын десе сары машина артынан жаналғыштай жетіп келетінін біледі ауылдың бағытын да білмейді бұл бейшара суға батып бара жатып тал қарпыған жандай бұл енді тағдырына мойын болды ұйғарды жандостың анасынан сыр тартып көрді бұның ауылы мен осы ауылдың арасын екі ауыл бөліп жатыр екен төрт сағаттық жер арман болған төрт сағаттық жер қайтсе жетеді қанағат қылмайтын қайран көңілі алабұртып сол жаққа жетсе ғана тыныштық табатындай өрімдей жас өмірі қор болды ау жандос бірнеше күнге жоғалатын кезде қапысын тауып қашу керек бұл ну орманда адасып адасып өз сүрлеуіне емес басқа патшалықтың үңіріне түсіп кеткендей өзін бұл үйде тым суық бөтен сезінеді аңшының оғынан жасқанған еліктің лағы секілді тырс еткен дыбыс шықса жүрегі кеудесінен ытқып -шығып, шығып кете жаздайды бұны біреу бұрымынан сүйреп ит байласа тұрмайтын құмның арасынан жалғыз өзін лақтырып тастағандай тоз тозы шыққан қабырғадағы кілемге қарап жатып қиял бұлтының арасына жасырынған аяулы арманын елестетеді бұйра құмға басымен батып бара жатқандай үні де шықпайды күні бойы ешкімге тіл қатпай өз өзімен алысады да жүреді е жалғыздық деген тәннің жалғыздығы емес жанның жалғыздығы екен ғой деп күрсінеді сосын мейлі ата анаңның бір түйір қызы бол мейлі әпкең сіңілің болсын жаның жүдесе жалғызсың ойлап жатса өз үйінде хан қызындай қамсыз өмір сүріпті бұныкі тек барға қанағат қылмау болған екен мектепте қанша қыз бұнымен құрбы болғысы келсе де бәріне ешкімді жақтырмайтын тәкаппар көңілмен қараған екен ау шашылған байлықтың орнында отырмаса да ата анасының сүйіктісі болғанның өзі неге тұрады неге татиды байлық деген сүю сүйікті болу екен ғой міне байлық деген осы екен ғой бұл жақта таң да басқаша атады екен бір түрлі мейірімсіз терезеден төгілген сәуленің ұшқыны бұған жетпей тоқтап қалатындай қараңғы қапаста жалғыз өзі мәңгілікке қалғандай жүрек байғұс тілі болса неғып отырсың қаш арманыңа қарай қаш артыңа қарама дер еді түн ортасында жеңіл киіммен ентігіп далаға атып шықты қалай келгені есінде жоқ сары машинаның жанына жетіп келіпті шегіртке ғана шырылдайды өзге тырс еткен дыбыс жоқ бір секундта ойлануға мұршасы болмай сары машинаның роліне отырып өзі шамалаған жолға түсіп басы жаққа безу бұның мақсаты айсылу қашып келеді тағдырынан өткенінен қашып келеді сары машина шоқалақ жолға қарамастан жүйтке зымырайды ұшақта келе жатқан тәрізді біреу оны салып аялап ұшырып әкеткен секілді біресе қанатқа біресе құсқа айналып кеткендей кеудесін орасан қуаныш кернеді түп түзу түсін тізіп күле береді рөл өздігінен жол тауып әп сәтте ауылына жетіп келді сол сол екен қайдан шыққаны беймәлім анасын көрді қабағы қатулы әлденеге кіжініп тұр анашым анашым айсұлудың қуанышы су сепкендей басылды анасы терс айналып тірлігін істеп жатыр анасы ақ самаурынға қол соза бергенде дүние әлем төңкеріліп кетті айсұлу есін жиса сары машина жолдың жиегіне төңкеріліп түсіпті бұл көліктің астына кептеліп қалыпты аяқ қолым сау ма оның екі мүшем түгел ме деп жанталасып дене мүшесін ойша түгендей бастады сау сияқты қан да жоқ анасы бәрін байқап тұрса да бұрылмады ақ самаурынды алып үйге кіріп кетті үй іргесінде жол апатына ұшырап шарасы жатқан айсұлу тағы жалғыз қалды анашым анашым көмектесші үні шықпайды үні неге шықпайды даусынан айырылғаныма бойындағы бар күшін жиып тағы дыбыс шығармақ болды бұл жолғы даусынан тау таз орман көл жаңғырды егіліп жатыр бұл еңкілдеп жатыр көз жасы тыйылмайды айсұлу көзін ашты көз жасы жұмсақ жастықты сулап тастапты түс екен бәрі бәрі түс екен о тоба түс екен айсұлу төсекте ұзақ жатты өңінде болғандай расымен бәрі менен теріс айналғаны ма бақытты болуға құқығым жоқ па деген ойлар миын тесіп жанын жиді жан ұшырып бір қателігінің зардабын өмір бақи тартқысы келмейді өзін бұл өмірге лайықсыз санайды кенет апыл ғұпыл киініп атып тұрып далаға шықты сары машинада ұйықтап тұрған сияқты басын төмен салып мүлгіп тұрған сияқты бала кезінде әкесі көлік айдауды үйреткені бар айсұлу күйеуінің шалбарының қалтасынан байқатпай алған көлік кілтін қыса ұстады қолы дір дір етіп өзіне бағынар емес қолы дейді ау бүкіл денесі дір, -дір етіп қалт қимылдан жарылып кетердей айсұлу сары машина жанына келді қолын көлік есігінің тұтқасына апарды көрген түсі есіне түсті бұлай қорланғанша тәуекелге барғаным дұрыс деген ой сыпсың етіп маза берер емес айсұлудың қолы машина есігіне әлі тұр ары қарай қозғаса бүкіл өмірі түбегейлі өзгеретіндей айсұлу ұзақ ойланды шешім қабылдау мұнша қиын болар ма айсұлудың қолы сылқ етіп төмен түсті көрші өзімен жасты қыздың болғаны айсұлудың соры емес бағы екен айсұлу терең ойдың шырмауынан бір шешіммен шықты оқу бұл бақытты өмірдің жібін оқуға жалғады білім ғана бұны құтқармақ беліне дейін батқан балшықтан білім ғана суырып алып шықпақ жандос үйде жоқта көршінің қызына оқуға барып сол баяғы шынайы бала оқушы кейпіне түседі өзінің келін екенін ұмытып көрші қызбен математика есептерін талқылайды тарихтың оқиғалары үшін пікірталасқа түседі сары машина ауылға қарай зымырағанда бұл үйіне қарай зымырап жұмбақ үнсіз үй шаруасына мығым келін бейнесіне көшеді осылай жүргенде уақытта зымырап жаз артынан күз күз артынан қыс қыс артынан көктем қуалады тоғызыншы сыныптың аттестатымен колледжге тапсырмақ болып тест тапсыратын күні де таяп қалды айсұлу бар ынтасын оқуға беріп оқуды жан жүрегімен қалады сондықтан да болар ортада бала да жоқ айсұлудың өзі әлі бала сияқты әлде бір таңғажайыптың болатынын сезеді тағатсыздана күтеді көршінің қызы ұбт тапсырды ойындағы ұпайды алып қуанып келді айсұлу да шын көңілден қуанды екеуі құшақтасып қуаныштан секірді тағдырынан хабары жоқ сырт көз сыныптас қыздар ойнап жатқан болар деп ойлар еді тек айсұлудың үстіндегі әйелдер халаты барлық көрініске жараспайды көзге түрпідей тиеді селкеусіз қуанышқа сыза түсіреді көптен күткен күн келіп айсұлу жоспар бойынша көрші қызбен бірге қалаға аттанды жол пұлын көрші қыздан алып сыры бір қос құрбы мақсаттарына қарай жол тартты айсұлу таң бұзарып батқанда жолға шыққан түнде енесіне бар шындығын айтып қоштасқан болды арада бала болмаған соң ба күйеуі бұрынғысынан да суық бұған барсың ба жоқсың ба демейтін күйге жеткен ұзын құлақтан осы ауылға бастауыш мұғалімі боп келген жас қызбен сөзі жарасып жүргенін естіген іші алай үлей болып өртеніп кетті бұл сезім қызғаныш емес махаббат емес қимастық емес өзі де түсінбей өкіріп бір жылап алды одан кейін бәрі осылай болғанына қуанды ал төсекке таңылған бірінші әйелі бұл күні өздігінен жүрмекке талпынатын болған бәрінен бас кешіп өлімін күтіп жатқан жерінен айсұлу бұл үшін тағдырдың жіберген сыйы іспетті еді айсұлудың мойымай әлденеге талпынып жүргенін көріп бұл да қандай кезде болмасын үмітті жоғалтпау керек екенін түсініп жоқ болған үмітін қайта шақырған алдына ем дом алып қалайда аяқтан тұрамын деген мақсат қойған бір күні айсұлудың қатты ішіп келген жандостан таяқ жеп жатып жандос естен шығып кеткен кезде мені жалғыз деп басынба жалғыз емеспін арман үмітім бар олар менімен бірге деп еңкілдеп қорлықпен емес қайсарлықпен жылағанын көргенде мұның да жақсы өмірге деген сөнген құштарлығы қайта лаулаған айсұлу құрбысының қолынан қыса ұстап тұңғиыққа батып өткен өмірін таразыға тартып келеді көлік ішінде сегіз адам қыстырысып келе жатыр құжатымен аздаған киім кешегі буылған сөмкесіне қарағыштап қояды қалаға барғанда көрші қызын туысының үйіне түсіп сол үйде уақытша тұрақтамақ айсұлу оқуға тапсыратын күні таяған сайын қобалжыған үстіне қобалжиды оқу ғана тағдырын өзгертетінін түсінеді міне көптен күткен күнде жетті айсұлу тест тапсыратын институтқа кірді қасында құжынаған адам қол аяғы дір дір етіп тапсырмалардың жауаптарын асыға белгіледі тынысы тарылып ауа жетпей барады әйтеуір соңғы жауапты белгілеп далаға атып шықты неге сонша асыққанын кім білсін тест жауабы келесі күні кешкі уақытқа шығатыны белгілі болып осы уақыт айсылу үшін ең ауыр кезеңге айналды осынша уақыт дайындалып жеме жемге келгенде өз өзін бағындыра алмағаны үшін іші удай үкілеген үміті сөнуге таяу жанына бұны қалаға жетектеп әкелген көршінің қызы да демеу болар емес мені жайыма қалдыршы деп жаймен айтты да бір бөлмеге қамалып алды анасын сағынды анасының шексіз шетсіз мейірімін сағынды тасбауыр қала үркек айсұлуды қабылдағысы келмей кеудесінен кері итеретіндей бұл қайда бармақ қайда барса да алдынан қара бұлт шығып жаңбыр жауып тұратыны несі күн қашан күледі бәріне шапағат шашқан алтын күн бұған келгенде сәулесін аяйтыны ай несі нәр татпай бүк түсіп жатқан таң атты ма кеш батты ма аңғарып болар емес бұл жатқан бөлменің есігі жұлынып кетердей тарсылдап барады ашшы айсұлу ашшы оқуға түскен сияқтысың есікті ашшы көршінің қызының даусы өзгеше жаңғырып шықты айсұлу өз құлағына өзі семей теңселіп барып есік құлпын сырт еткізді көршінің қызы атқылаған сарқырама тәрізденіп бұған атылып келіп бұны құшағына көмді айсұлу ең жоғары балды сен жинапсың өң мен түсін айыра алмаған айсұлу көршінің қызының құшағында талықсып кетті айсұлу оқуға түсті колледждің грантына қабылданды тесттегі ең үздік көрсеткіші мен сабақ үлгерімі үшін бұны жарты жылдан кейін университеттің грантына бірден екінші курсқа ауыстыру шешімі қабылданды айсұлу ең үздік университетте оқып жүр жатақханада тұрады қалаға келіп оқу орнына қабылданған соң өз өзіне күтіммен қарап бірнеше айда толған айдай толықсып маңдайы жарқырап шыға келді группадағы ең сұлу қыз өзі группадағы сабағы ең үздік қыз жүрегінде бір мұңы бар өткен өмірін анасы әкесін ойлайды ауыл жақтан хабар жоқ ауылдағы әке ойласа өзегі өртенеді айсұлу екінші курсты үздік бітірді жаз келіп бәрі үйді үйіне тарасқанда айсұлу тығырықпен бетпе бет келді үйге барсам ба жоқ па деп мың ойланып тоқсан толғанып автобусқа отырды автобус жүйіт көп келіп бұны ауылына келді аңсаған ауылын көргенде айсұлудың көзінен жас бұршалады көз жасын сүртіп міне бұл қазір өз үйінің алдында тұр өзі қашқан үйіне аңсап зарығып келіп тұр таң еді ата анасының шаруа қамдап шығатын уақыттары болды тырс еткен дыбыс жоқ бұл ауылда өкінішті өмірі қалған көрші ауылда бұны қашқын санайтын үйден қашып әке шешесін тастап тұрмысқа шығып ол жақтан да қашып кеткен деген гу гу әңгіме айналып жатқанын ұзын құлақтан еміс еміс естіп қалған күдікті топқа қосылып жеңіл жүріске салыныпты деген сөздің де шет жағасын естімеді емес естіді бұл бұдан басқа алып қашқа әңгіме артынан көп ерді есіне алғысы келмейді кезінде көп өсекке айналған айсұлу содан бері әке шешесінің амандығын көршінің қызы арқылы сұрастырып біліп жүрген көршінің қызына менің оқуға түскенімді ешкімге айтушы болма қайда жүргенімді ешкім білмейтін болсын деп қатаң ескерткен ондағысы өз өзіне келіп алу еді жүрек байғұс жарылып кетпей осы күнге дейін шыдапты енді дайын толық дайын анадан жалғыз туған айсұлу тағдыр теперішіне жалғыз өзі қарсы тұрып жеңімпаз күйде үйіне оралып тұр есік сықыр етіп ашылды малды өріске шығаруға шықса керек әкесі екен әкесі айсұлуды көргенде елес көргенде бір орында қақшиып тұрды да қалды жұбайының артынан ілесе шыққан анасы о тоба бұл менің жалғызым ба деп айсұлуға қарай еңірей жүгірді әке шешесіне зарыға қосылған қыз екеуін кезек кезек құшақтап үй алдында ұзақ тұрды жып жылы үйге кіре бергенде айсылу сол бұрынғы қамсыз кіршіксіз жүрегі бар аяулы қызға айналды ата анасы ұзақ әңгімені кейінге қалдырып айсылудың амандығын сұрай береді қарағым есен екенсің ғой мына шешең екеуміздің күні түні тілеген тілегіміз қабыл болыпты деп әкесі еңкілдей жылайды бұл көз жасы сарғайған сағыныштың әкелік махаббаттың шалқыған қуаныштың көз жасы болатын айсұлу терең болса да жеңіл күрсінді мен өзге бір ерекше махаббат мекенін аңсадым әке апа деді сосын бірақ нағыз махаббат мекені зәулім сарай кең патшалық бұл сендердің қастарың екен өмір бойы жалғыздығыма кінә тартатын едім бірақ үміт өшпесе арманыңа сенсең сен жалғыз емес екенсің кеш болса осыны түсіндім кешіріңдерші мені енді ешқашан сендерді тастамаймын қателеспеуім үшін қателескен шығармын әлі ақ айсұлу бәріне көрсетеді әке әлі ақ әк, менімен мақтанасың анашым әлі ақ үміттеріңді ақтайды бұл жалғыз сүйер қыздарың айсұлу ерніне тамған көз жасының кермек дәмімен қатар бақыттың тәтті дәмін сезді өмір бұған қайтып оралғандай осындай әсерлі әңгіме оқыған өмір жолы арнасы келесі әңгімелерді жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп кетіңіз